Жалпы өмірдің өзі бағдарламасын мен түсіру себебім, осы бағдарламадағы мақсатым ол қоғамдағы, былай айтқанда, өзекті мәселе. Көптеген бір толқын жастар қазіргі таңда әкесіз өсіп жатыр. Әкелерінен алшақ өсіп жатыр, өсіп өздері есейіп, өздері әке болып жатыр. Кейбіреулері енді тағдырға байланысты ажырасып кетіп жатыр. Олардың да балалары, былай айтқанда, келесі толқын балалар, жасөспірімдер келе жатыр, әкесі өсіп келе жатқан. Сондықтан сол мәселе мені қатты қынжылтады ішімнен, себебі өзімнің басынан өтті. Сосын менің ойымша біздің қоғамда көптеген айтқан адамдардың басынан өтіп жатқандықтан осы телеэкран ар жағындағы үлкен апаларымызға, аталарымызға, ағаларымызға, әпкелерімізге, сонымен қоса өзіммен жасты жастарға бір кішігірім, қалай айтса болады, мүмкін бір мотивация, мүмкін бір ой салар деген оймен, мақсатпен осы бағдарламаны түсіріп бастаған болатынмын. Және дәл қазір мен өзімнің кейіпкерлеріме қойған сұрағымды дәл өзіме қойып, өзім жауап беремін. Саламатсыздар ма? Мен Асылжан Сәбитұлы, режиссер, кинооператор. Және қазіргі таңда осы Ел арна арнасындағы өмірдің өзі бағдарламасының жүргізушісі. Анам Айгүл Иманбаева, елге танымал әнші, актриса. Және әкем Сәбит Абдыхалықов, актер, продюсер, режиссер. Сол кісілердің перзенті боламын. Менің отбасым, қазіргі таңда ол менің біріншіден әжем, апам. Себеп сол кісінің қасында, былай айтқанда, бір жасымнан бері бірге тұрып келеміз қазіргі таңға дейін. Анам, әкем, сосын әрине менің қарындастарым, менің інілерім, осы менің отбасым. Жалпы күнде қасымда болмаса да, күнде көріспесем де, бір шаңырақтың астында тұрмасам да, анаммен болсын, әкеммен болсын, отбасым. Себебі іштей бір көрінбейтін байланыс бар біздің арамызда. Мен әкеммен болсын, анаммен болсын, қарындас бауырларыммен болсын, күнде әңгімелесіп сөйлеспесем де. Менің әкем енді, былай айтқанда, енді елдің, халықтың көз алдында жүрген азамат қой өзі. Бір рет бір Мейрамбек Беспаев ағамыз айтып еді, сенің әкең өзгермейтін адамға Асылжан деп. Жастық шағында қандай болды, дәл қазірде сондай. Мен жалпы байқаған көптеген енді адамдардан қазір сұхбат алып жүрмін ғой. Сон көбісін айтатыны, әкелері ақ көңіл. Көп мен байқаған, әкелерінің көбісі ақ көңіл, қолы ашық деп айтады да. Көп жастар болсын, үлкен кісілер болсын, дәл мен де солай айтар едім. Менің әкем қолы ашық, ақ көңіл, жалпы адамға көмегін аямайтын кісілердің бірі. Енді менің көзімше солай көрінді. Жалпы оны сырттай қандай адам деп есептейтін сырт көзқарастары маған қатты маңызды емес, менің өзімнің көзқарасым маған маңызды. Сондықтан менің көз алдымда ол кісі қолы ашық, сондай бір әзілқой, кішкене бір кейбір жерлерді аңқаулау, бірақ бір еркектік бір қатты бір мінезі бар бір азамат. Сол жалпы жасөспірім шақта, подростковый кезде кішкене бір кеңестер әкем тарапынан жетіспеді деп айта аламын. Бірақ ол кеңестерді мен өзім барып сұрасам, ол кісі маған айтар еді. Менде бір не болды, мүмкін бір тәкаппарлық па, білмеймін, бір балалық болды, бір бара алмадым оған, бір сұрақ қоюға, сұрауға. Ол да бір сұрамады, ол сұрамағанда енді ол кісі күйбең тіршілік, тіршіліктің арасында жүргендіктен ойламаған да шығар ол кісі. Менде бір бүйтіп барып сұрауға да бір дәтім бармады, бір ойыма да келмеді ол нәрсе ше. Сосын есейе келе мен де бір уже университет оқып, шетелде тұрдым 2 жыл. Сол шетелде тұрған уақытымда әкем жайлы көп ойладым. Сол кездерде бір ой болды, бір сол кісімен бірге жалпы неге бір сырласамайын, неге бір әңгімелесе алмайын деп. Менде мүмкіндік бар ғой, ол кісі тірі, көзі тірі, мен әңгімелесіп сырласа аламын, сөйлесе аламын. Балалық шақта бір бола алмай қалған сәттерімізді болсын қа есейген кезімде бәрі қолымда ғой, ақыл есім бар, соны қолдан аламын деп сөйтіп шетелде оқуымды бітіріп Алматыға келдім. Алматыға келген кезімде жақын араласып бастадық, мен өзім сырласа бастадым, сөйлесе бастадым. Сосын ол кісінің өмірінде
бір қиын жайттар болды, жұмысына қатысты, жеке өміріне қатысты. Сол кездерде өте қатты сырластық бір-бірімізбен. Ол кісі өзінің өмірі жайлы айтты, өзінің жіберген қателіктері жайлы айтты. Мен өзімнің жағдайларымды айтып отырдым. Сонымен мен әкеммен бірге қазіргі таңда енді жақын әкеммен бала ретінде екеуміздің қарым-қатынасымыз өте күшті деп айта аламын. Арамызда түсініспеушіліктер болады. Себебі ол адам, мен де адаммын. Адам болғандықтан кішкене екеуміздің де бір жынды мінезіміз бар, сол жынды мінезіміз кейде шайқасып қалады. Бірақ одан біз екеуміз сол үшін, сол бір екі ауыз сөз үшін ешқашан бір араласпай кеттік деген болған жоқ. Сол. Мен өмірімде әкемнің орны былай айтқанда, қазіргі таңда ол кісі менің қалай айтса болады. Мен ұстазым деп айта аламын негізі. Ол кісі талай жастарға ұстаз болды ғой, өзі сабақ берді Жүргенов академиясында. Сонымен бірге менің ұстазым сияқты, былай айтқанда ұстаздан қалай айтса болады, бір жетекшім, наставник дейді ғой, сондай бар. Жалпы бүкіл өміріме қатысты емес, бір өмірімнің бір бөлігіне қатысты. Өзім творчествома қатысты болсын, немесе бір жеке өміріме қатысты мәселелер болсын, мен ол кісімен кеңесемін. Сол сияқты мен анаммен де кеңесемін, әкеммен де кеңесемін. Екеуі менің өмірімдегі басты, ең бірінші орында тұрған осы екі ұстаз менің өмірімде дәл қазіргі сәтте. Себебі ол кісі өте дана, қанша мінезі ауыр болғанмен, бірақ бір бүйтіп басып әңгімелессең, ол кісі айтатын нәрсесі өте көп. Сондықтан мен айтар едім, қазіргі таңда әкемнің орны менің өмірімде ұстаз. Ах. Мен өзім осы кейіпкерлерге осы сұрақты қойған кезде ойланып қалады, сосын иә, көп болған, қызық сәттер көп болған деп қысқаша қайыра салады да. Қазір иә, соны айтуын ойлап отырмын. Соны не бар еді деп есіме. Съемка кезінде бір рет екеуміз бір сахнаны түсірген болғанбыз. Не, өте психологически өте ауыр сахна болды да актерға. И менің былай айтқанда тәжірибем жетіспей тұр да ана актерға түсіндіруге ше, сахнаны қалай ойнау керек екенін. Түсіріп жатырық, түсіріп жатырық, анау енді бір ашуды көрсету керек та. Мен ананы түсіндіре алмай жатырмын, мен былай ғой сен деп, мынандай состояние, осындай состояние, осындай болып тұрсың деп. Ол ойнап жатыр, бірақ жетпей жатыр да оған. Содан кейін бір кезде тұрдым да папаның қасына келдім. Ол отыр өзінің шаруасымен, маған араласпайды творчествоға, тек ұйымдастырып береді, болды. Келдім де сосын айттым, папа что-то шықпай жатыр менде дедім да. Сен енді актерсің ғой, қаншада актерский оқыдың, театрдың директоры болдың, актерлардың психологиясын жақсы білесің ғой, көмектесші дедім. Все болды деді, келді. Сахна енді сценарийді оқыған ол кісі, андай ма мындай, все болды деді. Актерға барып түсіндірді де, сосын өзі режиссер болып кетті бір сәтте. Мен просто тұрдым, өзі барып түсіндіреді, барады неге мониторға барып қарайды, плейбекке кіреді. Все, давайте начали деп өзі съемканы өз қолына алды да, өзі алып шықты сол кезде. Мен тек бір оператор, технический өзім, мен операторды оқығандықтан технический нәрселерді ғана, светті бір поправкаларын жасадым да, сөйтіп бір сахнаны маған түсіріп берген болған әкем режиссер ретінде. И сол кезде бір, білмеймін, бір қызық дегенде өте бір өзіме бір, енді былай айтқанда тәтті бір бар ғой, мәңгілікке есте қалатын сәттердің бірі болды. Сол кезде бір өзімді жалғыз емес екенін сезіндім да, артымда бір тірегім бар екендігін. Сосын бір ретте бір түндің ортасында, бір сағат бір 12-де ма, 1-де ма үйде отырғам, соң папам звондайды бір кезде. Сосын телефон көтерем, түсінбеймін не болып жатыр. Көтерсем, балам қалайсың, осында осында деді. Сосын жақсы папа, өзің осында осындай, осылай осылай отырған бір жерде дейді. Достармен ба, біреумен отырған ғой деймін. Сосын тұрды маған, балам мен сенімен мақтанамын деп айтты телефонда. Мен сені мақтан тұтамын, сен құдайға рахмет айтамын, сен сияқты ұл бергеніне маған рахмет саған деп айтты. Түн просто бір не жай. Мен түсінбей қалдым, қорқып кеттім, не болып қалды, бәрі дұрыс па, бәрі дұрыс па, жоқ жай хабарласқанмын деп қоямын. Ар жағында достары тырқылдап күліп жатыр. Сосын тұрдым да айттым, мен де сенімен мақтанамын папа дедім, мен де сенімен мақтанамын, рахмет саған дедім. Сөйтіп жай сәт қана ғой, бір минут па телефонмен сөйлестік, қал жағдай сұрастық, телефон қойды. Сонымен сол, білмеймін енді, қасымда болмай ақ қойсын бала кезден, күнде тәрбиелемей ақ қойсын, бірақ дегенмен де жай ғана осындай бір кіш
кичигрим ле биздин өстү көрсөткөндүн өзү байынан бар го бүкүл күч берет да. Күл өмүрлүк нерсе. Мен ойлойм өстү бир башка бир акелер болуп жатса экрандын ар жагында. Сен де маңызды эмес, сен баланын касында күндө болуп, со балага көңүл бөлүп, немесе акчасын берип, сыйлыгын алып бер, хоть машина алып бер, көлөк алып бер, телефон алып бер. Не знаю, кымбат окуу орнуна түшүр, ал эмес, маңыздысы осындай бир кичинтэй нерсе болсун, ал балага өтө маңызды. Өзүм кандай аке болом? Ой, билмейм мен. Акемдин кан бир энди мен өзүм кейипкерлеримди арасында аке болуп кеткен азаматтар бар го. Мен нактай айта алмайм кандай аке болатындыгымды. Себеби али басыма келген жок, бирок мен осы жобаны түшүрүп баштаган кездеги максаттарымдын бири Алла буйрса энди мен де аке болом го. Сол үлкен өмүрдүн алдында, сол аке болуудун алдында кичине түшүнүп алгым келет да, жалпы өзүмдү жетилдиргим келет. Аке ретинде, ер азамат ретинде биринчиден. Сол ер азамат баладан ер азаматтык өмүргө алысуудагы сол тек гана бир каржылай маселе немесе жумуш маселесин эмес, жалпы моралдык тургудан осы трансформацияны жасауда осы жобаны жасадым өмүрдүн өзү. Акелер жайлы түшүрүү бул жердеги максат сондай бир акелер бар, өсүп ажырашып кеткен немесе бир жаманды жасап кеткен болсун, немесе акеси өскөн балдар, алардын өмүрлөрү кыйын, немесе акеси дүйнөдөн өтүп кеткен калай кыйын деп адамдын жанын ачтуу эмес, жалпы өмүрдүн өзү багдарламасын жасоо максаты менде осы өзүм менде Алла буйрса эртең отбасы курган кезде Алла буйрутуп жатса арине аке болом го, сол аке болуу ролундагы алдын алуу максаты да менде мен дайындык жасап жатырмын былай айтканда. Эртең ер азамат болууга, отбасын коргоочусу болууга деген сыяктуу отагасы болууга сол максатымды орундоо кезеңинде осы жобаны жасаган болгом. Жалпы акелер жайлы, жалпы ер азамат жайлы. Осы биздин алдымыздагы болгон урпак акелерден биз эмне ала аламыз? Алдыңкы толкундан эмнени биз керисинче алмау керекпиз, эмнени керисинче итерип умутуу керекпиз жана ал касиеттердин колумуздан келгенче ал эмне алшак өзүбүздү устоо керекпиз, өзүбүздү тыюу керекпиз ал жаман касиеттерден. Өзүм аке болсом энди билмейм балама катты көңүл бөлөм деп айта албайм. Бирок мен ойлоймун, мен өзүм колумдан келгенче андай бир маңызды сәттеринде касында болгум келет. И мен балам менен бирге, мен акем менен бирге калай карым катынаш кордо дал солай кургум келет. Нактырак айтатын болсок, ал менде бир кыйын жагдайга түшүп калсам мен акеме звондой алам, ал киши маган эмне истеп коймасам да маган айкалап урусуп алай жасамайтынын билем. Сондуктан мен кандай маселе болмасын мен звондап, папа осындай маселе болуп туруп эмне истесем болот деп сурай алам. Мен эң баштысы сондой карым катынас калагым келет. Эртең болочок кызым болсун, уулум болсун, Алла буйрса эң баштысы мен өзүмдүн балдар менен бирге дос болгум келет. Таудың басында, бір таудың басында әкең, бір таудың басында анаң тұрса, кімнің қасына бірінші келіп амандасар едің деген сұрақ, ол жалпы Абай жолы романында, Мұхтар әуезов авторы. Сол кісінің романында Абай өзі оқуға барып, омбыда оқып, сосын омбыдан қайтып келген кезінде ауылына. Сол кезде кесе анасы тұр екен. И бір таудың басында, тау дегенде бір қырдың басында әкесі тұр екен да. Сөйтіп келген кезде Абай енді бала ғой, жүгіріп барып анасын амандасады, кеп анасын кеп құшақтайын деп жатқан кезде анасы тұрып итер жіберіп, итермейді енді былай тоқтап алам, барып бірінші әкеңмен амандас деп айтады. Сосын Абай жүгіріп барып әкесіне, жүгіріп барған кезде әкесін құшақтай алмайды. Әкесі бүйтіп қарайды да көзімен, амансың ба деп басынан сипалайды да, сонымен бар анаңа дейді. Сонан Абай барып мамасын барып құшақтайды. Сол кездегі жалпы мен осы бір сахна кішігірім. Сонан ойладым да енді қазіргі, енді ол кезінде жазылған дүние, бірақ дегенмен де ол біздің
Kitap kayı vaqtta yazılğan mağız emes. Bastı jalpı adamzattın nesi o? Tärbiyesi o, bizim Kazaktın geninde var. Odan bölek jalpı yer adamnın bir otbasıdağı ömir ma, sol bir yer adamnın mıqtı olup tırgandığın körsetedim ma dep oylayım. Sonuqtan men özüm oylayım. Anam men emes, äkem men birinşi barıp amandasar edim. Sebebi ol. Sebebi äke. Bilem o kişi mümkün jılılığın ol men qalağandai körsete almaytın şığar. Мен оның бір кейбір қасиеттерін қабылдай алмайтын шығармын, бірақ дегенмен де ол әкем оны былай айтқанда ол нәрсе Құдайдан берілді. Бір естіген бір не бар еді, әңгіме бар еді жалпы осы діни тұрғыдан. Сол жерде айтады да, ертең Құдай Тағала бізден енді сұрайды ғой, жалпы күнәларымыз болсын, жасаған жақсылықтарымыз болсын, бағасын береді ғой былай айтқанда. Сол бағасын берген кезде сенің саған Құдайдан берілген адамдармен бірге қалай араластың, соған қарайды Құдай. Сен өзің бұл өмірде тапқан адамдармен емес. Себебі ананы, әкені, туған тума туыс бауырларды оны Құдай Тағала берді бізге. Ал достарды, ортаны біз өзіміз таңдадық. Көбісі айтып жатады, мен мысалға там достарыммен бірге күштімін, бірақ туысқандарыммен онша емеспін деген сияқты. Мәселе мынада да, мысалға сен анаңмен бірге ұрысып қал, әкеңмен бірге қырылысып қал, сен ойыңа келгенде айтып тастасаң болады. Туысқандарыңмен бірге ұрысып қал, бауырларыңмен бірге ұрысып қал. Ол жерде сен ұрсасың, себебі сен білесің, сені байланысып тұрған қан бар. Сені қан байланысып тұр ол адамдармен бірге. И оны мүмкін былай өзің түсінбейтін шығарсың, бірақ түбінде олар сенен қашып кете алмайды, сен олардан қашып кете алмайсың. Ертең енді жағдайлар әртүрлі әрине, бірақ ертең дүниеден сен өтіп кетсең, немесе туған бауырың, әкең, анаң дүниеден өтіп кетсе, бар топырағын қанша дегенмен бар топырағын сен саласың. Сен дүниеде өтсең, сен ертең денеңді сол кісілер көтеріп барып жерлейді дегендей. Ал достар да әрине болады, бірақ достарымен бірге сенде бір қанша дегенмен ішінде бір орысша айтқанда расчет бар. Себебі кейбір доспен бірге сен көңіл көтеріп уақыт өткізе аласың, сондықтан сен олармен бірге кішкене болсын қатты бүйтіп ұрысқың келмейді. Кейбір жұмыс істейтін адамдарыңмен болсын, мысалға сенің бастығың болсын, немесе саған жұмыс істейтін адам болсын, сен онымен бірге қарым қатынас құрғың келмейді. Себебі сендерді жұмыс байланыстырып тұр, сен қанша ашуланып тұрсаң да кешірім сұрай саласың, кейбір жерде айқайламай мінезіңді көрсетпей қоя саласың. Ал туған тума туыстарға болсын, там әкеңе шешеңе болсын, Құдайдан берілгендіктен ол нәрсе сені айыра алмайды да. И сен оларға айқайлап тастап ұрысып таста, ол кісілер сенен кете алмайды, сен олардан кете алмайсың, қанша дегенмен соңында кешіреді. Ал дос жараң немесе сенің бастығың жұмыстағы, сен ол кісілерге айқайлап ұрысып мінезіңді көрсетсең, болды, ол жұмыстан шығар жеді, сен араласпай қояды, саған бір нәрсе керек ол адамдардан дегендей. Сондықтан оған ешқандай баға берілмейді, сен достардың ортасында да өзіңнің бір образың бар, әдемі болып жүресің, кейбір іштіндегі мәселелерді көрсетпейсің. Ал жұмысында да көрсетпейсің, себебі саған жұмыс керек. Ал үйде, ортада сен өзіңді көрсетесің. И шыдамдылықты, сабырлықты осы туған туыстарға, әкеге, шешеге көрсету керек дейді. Себебі Құдай именно сен әкеңмен қалай араласың, шешеңмен қалай араласың, бауырларыңмен, енді балаларыңмен, әйеліңмен қалай араласың, соған қарайды екен. Сондықтан қандай мәселе болмасын, әке мен баланың арасында мен ойымша Құдай берді, демек солай керек. Демек сенің өміріңде бір өзгеріс болу керек, білмеймін бір. Мүмкін сен бір жетістікке жету керексің, мүмкін сен бір іс жасау керексің, чтобы осы мәселені шешу керексің. Саған берілген былай айтқанда экзамен, сол экзаменді сен шешу керексің қолыңнан келгенше жақсылап. Жалпы осы идея, мен өзім кейіпкерлерімнің кейбіреулерін айттым, кейбіреулерін әрине айтпадым, бірақ идея бұл. Мен мысалға Асылжан Сәбитұлы әкеме мақтан тұтам деген сөздерді айту, мысалға көптеген кейіпкерлердің бәрі айтып шықты интервьюдің соңында. Сол айту себебі, мен өзім Әке жолы деректі фильм түсірген кезде, фильмнің басталған кезінде ең басында мен айтамын, мен Асылжан Сәбитұлы осындай да осындай кісінің баласымын деген сияқты айтып шығанда фильмнің басында текст оқимын сондай. Бұл менің әкем Сәбит Әбдіхалықов. Менің есімім Асылжан. Сол текстті жазған кезде, немене, аудиосын студияда, сол кезде менде 17 дубль болды. Мен Асылжан Сәбитұлы, осында кісінің баласымын, Сәбиттің ұлымын
деген сөздерді айту маған өте бір ауыр тиді. Ауыр дегенде қиын болды. Мен бір ана дауысымда өзімді мақтаныш сезбедім де, как будто бір ұялып тұрған сияқтымда сондай кісінің баласы екендігіме. Соны айта алмай 17 рет дауысым жазған болатынмын, сосын бір 17-сінде бір жақсы шықты. И өзімнің кейіпкерлеріме айтқан болатынмын, сол сөзді айтыңыздаршы деп. Соны енді әркімнің дауысы әртүрлі. Біреулер мақтан тұтып айтады, біреулер кішкене қысылып айтады дегендей. Сол мен енді қазір өзім айтып көрейін. Мен Асылжан Сәбитұлы, Әбдіхалықов Сәбиттің ұлымын. Менің әкем әлемдегі ең әзілқой, ең айтқанда әлемдегі ең қызық адам. Ол кісіні түсінсеңіздер, ол кісінің жан дүниесін түсінген адамдар ең бақытты адамдар деп ойлаймын. Сондықтан мен ол кісінің жан дүниесін, мен ол кісінің жан дүниесін бар тәніммен түсінемін деп ойлаймын, себебі әкем. И мен өзім іштей ол кісімен қатты мақтанамын сондай кісінің болу екендігіме.